Бұл 2019 жылғы Toyota RAV4 соңғы 5 жылда әлемдегі ең популяр кроссовер. Тек қана салонда сатылатын жаңа автомобильдер автонарық айдарында тілге тиек етіледі. Видеоның соңында көлікті 10 балдық жүйемен бағалаймыз, кеттік. Бүгін модельдің Қазақстан нарығындағы позициясын айқындаймыз. Кроссовердің 5-ші буыны сонау 2018 жылдың 90 айында жарыққа шықты. RAV4, Camry XV70 секілді TNGA платформасында құрастырылған. Машина бірінші рет Америка нарығында көрсетілгенде ел жұрт ностальгияға шомылып Toyota-ны әбден мақтады. Өйткені екі түсті шанағы RAV4-тің бірінші буынын еске салды. Adventure бампері мен алуан түрлі түстері клиентті қызықтырған. Өкінішке қарай ондай көліктер бізге, европалықтарға келмеді. Я, достар, түріміз Азия деп айғалап тұрса да, көліктеріміз, футболымыз европалық. Алға Ақтөбе! Өткен буынмен салыстырғанда кроссовер 1 сантиметрге жалпайған, ал дөңгелек базасы 3 сантиметрге ұзарды. Автомобильдің жүрісі комфортты, аспасы жұмсақ, қотыр жолды жалап өтеді. Бірақ дыбыс изоляциясы нашар. Тыңдаңыздаршы? Төменгі, ортаңғы, жоғары айналымда мотордың дыбысын үнемі естисіз. RAV4 иелері келісетін шығар, менімен пікір қалдырыңыздаршы? Бұл әйгілі видео 2019 жылдың қыркүйек айында швециялық Technicans World басылымының журналистері YouTube арнасында RAV4-ті сынақтан өткізіп, сағатына 60 шақырым жылдамдықпен кедергі еңсерді. RAV4 бейшара қиналып, теңселіп, ауып кете жаздады. Яғни аспасы нашар бапталған. Видео YouTube-та 3 миллион қаралым жинады. Toyota қатені мойындап, модельдің аспасымен ESP жүйесін қайта баптап, басқарылуын жақсартты. RAV4 Camry секілді Қазақстан нарығынан бір жылға баз кешті. Себебі біздің RAV4 Ресейдің Санкт-Петербург қаласында құрастырылған. Дефицит кезінде машинаның бағасы стратосфераға жетті. Бұл RAV4-тің солтүстік Америка нарығына арналған нұсқасы. Оптика және дискілерінен ажыратуға болады. Қазір Қазақстанда жапониялық Toyota-лар сатылып жатыр. Оның ресейліктен аса айырмашылығы жоқ. Бірақ моторлары әлсіреген. 2 литр мен вариатор. Сол себепті бағасы арзандады деп ойлайсыздар ма? Қайдағы атаң басы моно жетекті версиясы 20 миллион теңге тұрады, ал максималкасы 23,5. Бұл өте қымбат. Сегментте кім лидер? Әрине Тусан, өйткені арзанырақ. Ал объективті пікірім, мен шолу жасаған көліктердің арасында RAV4-ке Haval Dargo мықты қарсылас. Toyota-ның бөлшектері көп, бірақ ол арзан деп кім айтты? Бір жақсысы кезгелген қалта көтеретін варианттар табылады. Мынау RAV4-тің оригинал колодкасы. Алдыңғы екі жақ жұбы. Бағасы білесіздер ме қанша? 43 мың теңге. Өйткені оригинал. Сапалы дубликат табылады. Kashiyama компаниясының өнімі 9 мың теңге. Бұл өте жоғары сапалы өнім. Жапон немесе кәріс көлігіне бөлшек іздесеңіз, Bauten-ге хабарласқан жөн. Bauten Toyota Motor Қазақстанның оригинал автобөлшектерін сату бойынша ресми серіктесі. Мотор, ходовка, шанақ, оптика бойынша барлық запчасты табылады. Инстаграмға сілтемені сипаттамада қалдырам. Bauten-ге жаз, досым. Салон ескірді. Нашар материал, немесе интерьер дизайн үшін емес. Кішкентай дисплейі бар. Ежелгі мультимедиа жүйесімен қорқынышты графикасы үшін. Атак Toyota мен Lexus эргономиканы қатырады. RAV4 пен алыс сапарға шығу ләззат сыйлайды. Шаршамайсың. Ал 1-2 сағат жүру тіпті кайф. Ақыры салон туралы әңгіме бастадық, опциялары хақында айтайын. Жоғары жиынтықта оффроудтық жүріс режимін таңдауға көмектесетін мультитеррейн селект шайбасы пайда болды. Сымсыз қуаттау жүйесі консольда, электронды тұрақ тежеуіші мен автохолд бар. Сонымен қатар салонда 5 USB порт. Панельдің жоғарғы жағы мен шынтақ тіреуіштер жұмсақ, басқаның бәрі
қатты пластик. Мұнда өзіңіз көріп тұрғандай екі аймақтық климат контроль, бірақ машина америкалық болғандықтан Фаренгейтпен көрсетеді. Оны Цельсиға ауыстыру қиын, өйткені блоктар жеке-жеке бапталады. Саймандар панелі бөлек, мультимедиа бөлек және климат контроль блогы бөлек. Екінші қатарда комфортты трансмиссия туннелі төмен. Қазақстанда сатылатын RAV4 те консольдағы екі USB порттан бөлек орындық жылыту жүйесі бар. Алайда ешбір нарықта RAV4-тің арқасы реттелмейді. Сонсыз жаман. Ал егер философиясы туралы айтатын болсақ, RAFIC сұргөлік. Басқарылуы стандартты сұргөлік. Ешқашан RAV4 спорттық драйверлік әсер берген емес. Егер дәл осы модельді қаласаңыз, 173 ат күшіне қуатталған вариаторлы нұсқаны алуға кеңес бермеймін. Одан да 2021-2022 жылғы 2,5 литрлі қозғалтқышы бар толық жетекті автоматын алыңыз. Жақсы баланс. Қолданыста болған RAV4-тер жақсы сатылады. Америкадан шаршап келген машиналардың бағасы 13 миллион теңгеден басталады. Аз жүрген гарантиядағы ресми көліктердің құны шамамен 20 миллион теңге. Ал егер қозғалтқыш көлемі 2,5 литр болса, бағасы 25 лямға дейін жетеді. Бағалауға көшсек, бірінші нарықтағы құнына 10-нан 6 берем. Сервис және бөлшектер 10-нан 8 балл. Автомобильдің күтімі тұрғысынан ешқандай проблема туындамайды. Шығыны аз, 9 ұпай. Ликвидтігі 10-нан 10 Toyota RAV4 жылдам сатылады. Қорытынды нәтижесі 8,125 өте мықты көрсеткіш. Видео ұнаса, арнаға жазылып лайк басыңыздар. Келесі көріскенше, сау болайық.